Бүгінгі таңда аудандарда тай жарысы маусымы басталды. Басты мақсат – ұлттық спорт түрлерін насихаттау және жасөспірімдер арасында тай үйретуді жандандыру. Осындай шаралар Сырым және Шыңғырлау аудандарында ұйымдастырылып, үздіктер марапатталды. Сырым ауданының орталығы Жымпиты кентінде тай жарысы маусымы ашылып, аудан біріншілігі ұйымдастырылды. Ондағы мақсат ат құлағында ойнайтын балалар мен жас өспірімдердің бос уақыт тиімді өткізу, ұлттық спортты насихаттау. Жымпиты, Өлеңті, Бұлдырты және Қосаба ауылдарынан барлығы 16 тай жарыс жолына шықты. Шарада жылқы десе ішкен асын жерге қоятын көрермендердің де қарасы көп болды. Қазіргі таңда осы ұлттық спорт насихаттау бағытында ауданымызда жеке кәсіпкерлермен келісім шарт жасап, осының аттарын жалға алып, ауыл тұрғындарына мінуге тегін пайдалануға беріліп жатыр. Соның қатарында қазіргі таңда мынау ұлттық спорт насихаттау бағытында асау үйрету, теңге алу, ат шананы жегу, қалай жегу, ер құрмандарын аттарын сайымен таныстыру бағытында бізде сәрсенбі сайын осы атқа міну серуендеу уақыты болады. Енді қазіргі таңда осымен екінші рет өткізіп отыр тай жарысты. Қорытындысында мәре сызығын бірінші болып аралтөбелік шабандоз Дияс Төлеудің Ай жұлдызы атты тайы кесті. Бірінші орынға лайықты болды деген ойдамын. Жылдағы болып жатырған осындай тай жарысты ұйымдастырып жүрген ағаларымызға барынша рахметімді айтамын. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер диплом және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Қазақтың жүз жылқысы тұрған кезде жылтыраған жіптарын былай тұрсын. Сенен бұрын жылқыны бабам мінген, балаларым мінетін бабам білген. Жылқысында жігіттер адаспайсың, жылқы білет жолдарды бабам жүрген. Бірі дос, бірі бауыр туысқаның, жылқысында жігіттер туыстағын. Төрт түліктің үшеуін ұмытсаңда өз жігіттер жылқын ұмытпаған. Қысқы ат үйрету мен ұлттық спорт түрлерін дәріптеу маусымы Шыңғырлау ауданында да ұйымдастырылды. Жылдағы дәстүрге сай ауыл шетінде тай жарысы өткізілді. Ауыл балаларына асау тайды тізгіндеп мінуді үйретті. Жастарға атқа мінудің адам денсаулығына пайдасы туралы әңгімеледі. Жай жүрген жүрісінің өзі адамның денесіне 110 түрлі тербез күшін әкеледі екен. Бұғын және ішкі ағзаның бұлшық еттерін нығайтады деген сөз. Асау үйрету мен ат әбзілдері туралы іс-шаралар әр сенбі мен жексенбі күндері ұйымдастырылып тұратын болды. Ұлықпан елеу Дәурен Қажи Ахметов, Евгения Потапова, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.